Қазақ хандығының қалыптасуына ықпал еткен қалалардың бірі Сауран. Сауран ел аумағындағы ең үлкен шаһар болды. Тарихшылардың болжауынша онда кем дегенде 11 мың халық қоныстанған. Ал шаһардың сыртқы жаулармен шайқасқандағы ерен ерлігін көрген Бұқар жырау Тасқамал деген дастан жазды. Бұл тарих беттеріндегі мәліметтер. Бірақ сыр бойындағы көне қаланың құпиясы әлі толық ашылған жоқ. Сырдың бойындағы қалалармен дешті қыпшақ даласы үшін күресте Қазақ хандығының басты бәсекелесі Әбілқайыр хан болды. Онан кейін немересі Мұхамед-шайбани өзен жағасындағы шаһарларға көз тігіп, таласып тайталасты. Дегенмен әз Жәнібектің үлкен баласы Махмуд Сұлтан Созақты, екінші ұлы Еренші Сұлтан Сауранды өзіне қаратты. Осы Сауран түбінде жеңіліс тауып, соққыға ұшыраған Шайбани Бұхараға қашты. Ескі қала туралы тарихта осындай деректер бар. Көне шаһардың орны өте жақсы сақталған. Дәл қазір біз тұрған жер қаланың кіреберіс қақпасы. Бұл жер археологиялық қазба жұмыстары кезінде толықтай аршылған. Және өздеріңіз көріп тұрғандай қаланы қоршап жатқан қорған өте берік. Беріктігі соншалықты әлі сол күйінде. Жауға қалқан болған қорған осы. Сыны кетсе де сыры кеткен жоқ әлі. Жалпы Сауран туралы деректерде жазық жерге салынған осы шаһардың тамаша табиғаты мен жанды жадыратар саф ауасы, оны айнала қоршай салынған алып қорғаныс қабырғалар жайлы көп айтылады. Жаугершілік жағдайға лайықтап тұрғызылған жеті қабат қорғаныс дуалдары қайталанбайтын құрылыс. Ал қала Қазақ хандығының құрамына толықтай өткеннен кейін ерекше көркейіп, ірі рухани орталыққа айналады. Көптеген мешіт медресе салынды. Сондай керемет құрылыстардың бірі қос мұнаралы медресе мен Жұма мешіті жайлы 16-шы ғасырда бір жылға жуық Сауранда тұрған ақын жазушы Васифи қызыға жазған. Мұнара болған қозғалмалы мешіттің мұнарасы. Алыстан келе жатқан жолаушы бір мұнара алыстан бір қозғалып тұратындай сондай бір технологиямен салынған мұнара. Кеше 19-шы ғасырдың 70-80 жылдарына дейін сол қозғалмалы мұнара сақталған. Сауранның тағы бір ерекшелігі шаһарды суландыру кәрізді құбырлар арқылы жүзеге асырылған, яғни жердің астымен канал жүргізілген. Нағыз қазақ қалаларының ішіндегі өркениет осы Сауранда болады. Оған дәлел жандегі мына жердегі мәртебе су мұнарасы болады. Оған дәлел сол мұнарадан асқан суды аяқ су қып келтірген осы жер нағыз гүлденген шағы сол уақыттар деп есептеймін. Мына 17-18 ғасырларға дейін келген қала. Жаңа Орған ауданының тұрғыны Үмбетәлі көне қала орнына жиі келеді. Тарихтан оқығанын көзбен көріп, тереңірек білуге тырысады. Ол Сауранның құпиясы әлі көп дейді. Әрине, оған сөз жоқ. Яғни құмға жұтылған қаланы толық қазып, қалыпқа келтірілген құндылықты көпшілік тамашалайтын ашық аспан астындағы мұражай ету алдағы міндеттердің бірі. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.